Тікелей эфирде жаңалықтар. Биылғы жылдың алты айында индустрияландыру картасына енген жобалар бойынша 11,2 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Әртараптандыру бағдарламасына сәйкес аймақта 22 жоба қолға алынса, бүгінгі күнің 16-сы толыққанды жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда аймағымызда экспортқа бағдарланған жобалар қолға алынған. Соның ішінде 4 нысан биыл іске қосылады. Мы должны снивелировать то падение добычи нефти. Біз мұнай өндіру жұмыстарынан бөлек аймақтың басқа да салаларына мән беріп келеміз. Соның ішінде индустрияландыру жобасының жүзеге асуы. Қазіргі уақытта индустрияландыру бағытының екінші 5 жылдық жұмыстары басталды. Қазір жалпығын 620 миллиард теңге болатын ілкімді жобалар жүзеге асырылуда. Брифингте облыс әкімінің орынбасары Евгений Ким туризм саласы бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Оның айтуынша, биылғы жылдың алғашқы 3 айында өңірімізге 12238 адам туристік сапармен келген. Бүгінгі күні облысымызда 90 қонақ үй, 2 санаторий, 41 демалыс орны және 9 балаларға арналған сауықтыру лагерлері жұмыс істейді. Камбаш является привлекательным объектом для инвестиций, для туризма. Камбаш аймағымыздың инвестициялық туристік нысаны болса, жаңа қорған өзінің балшықты емдерімен Қазақстанға белгілі екендігін білесіздер. Алдағы уақытта осы жаңа қорған шипажайында медицина туризмін дамытуды қолға алмақпыз. Ол дегеніміз, қазіргі таңда жаңа қорғанда 4 ем қабылдайтын санаторий болса, оның санын тағы 4 санаториймен толықтыру. Мемлекеттік цифрлы Қазақстан бағдарламасы және Smart City құрылымы бойынша әу баста жоспарланған 50 жобаның бүгінде 37-сі жүзеге асырылуды. Оның жобалық құны 2,4 миллиард теңгені құрайды. Сонымен бірге біздің облыс ақылды басқару бағыты бойынша пилоттық жобаға таңдалып алынған. Нұрбебі Елубайқызы, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Ит адамның досы дейміз ау, бірақ сол иттен келетін қауіптің қарасы қазір азаймай тұр. Себебі жанымызға серік дейтұғын қаңғыбас салпанқұлақтар қаламызда күрт көбейген. Айналаңызға бір сәт аңдап қарасаңыз, көшелер мен ойын алаңдарын, демалыс орындарын қаңғыбас иттердің қонысыма дерсіз. Қала әкімдігінің ақпараттық мәжілісінде шаһар басшысы осынау маңызды мәселені қаузап, жауапты тұлғаларды қаталсын қалды. Шахар басшысының айтуынша, биыл жергілікті қазынадан иесіз иттер мен мысықтарды аулап, атуға бақандай 25 миллион теңге бөлінген. Нәтижесінде соңғы 6 айдың көлемінде 383 қаңғыбас ит пен 202 мысықтың көзі жойылған, десе де көше кезген иттер әлі де баршылық. Неге бөлді бұнда мысалы 25 миллион ақша? Әлі де көшеде кезіп жүретін болса ит мысық неге керек бұнда? Әр бөлімнің нәтижесін көруіміз керек. Бөлген қаражат. Соған бөлімдер тиісті жұмыс жасау керек. Бектас. Неге қарағанбыз? Неге бөлінген қаражаттың нәтижесін біз көрмейміз? Ел неге көрмейді оны? Бұл мәселеге байланысты мысалы 25 миллион ақша бөлді. А қайда нәтижесі көшеде кезіп жүретін болса? Қаңғыбас ит мысықтардың қаптауының бір себебі қаладан қоныс аударатындар сақ құлақтарын тастап кетеді екен, ал ол үйге көшіп келген адам өзгенің ит мысығын қуып шығады, сосын қаңғымай қатеді, қоқыс кезіп жан бағуға мәжбүр, ақыр соңында адамға шабады. Ал биліктің бишігін ұстаған жауапты маман бұл бақта шаш етектен шаруалар атқарылып жатыр деген уәжін айтты. Қалалық ветеринария бөлімінде қарасты қалалық ветстанция шаруашылық жүргізу құқығындағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын жанынан жасақталған қаңғыбас ит мысықтарды аулау жоюға 2 бригада жұмыс жасап жатыр. Қаңғыбас ит мысықтарды аулау және жою жұмыстары қаланың барлық мөлтек аудандарында, оның ішінде шет аймақтарда, саяжайлық учаскелерде, қалаға қарасты 2 кент, 7 ауылдық округтер мен елді мекендерде жүргізіледі. Жай ит болса бір жөн. Қазір түрлі аурумен ауыратын бұралқы иттер көп. Егер аузын ақситып, тісін батыратын болса, жарақаттанушының ажал құшуы да мүмкін. Ал құтырған итке таланған адамның емдомы тіпті 6 айға дейін созылады екен. Үй жануарларды көшеде кезіп жүретін мысалы, әсіресе тас көлікте, қаланың шеттерінде, оның бір тәртіпке келтіруге болмайды. Иесі қайда оның? Кімдер ермек? Сендердің де нәтижелеріңізді көруіміз керек қой біз мысалы. Қанша машина алып беріп отырмыз сіздерге жаңа автокөліктер? Бейне бақылау камераларын құрып жатырсыздар, миллиардтаған ақша алып, қайда нәтиже жұмыстан сендер? Сіздерде де нәтиже болу керек. Онда не үшін беріп отырмыз? Қылмыс азаймаса, жасалған қылмыс ашылмаса, көшенің бәрінде мына жануарлар жүр, не керек? Не үшін беріп сіздерге қаражат?
қала әкімі осылайша тәртіп сақшыларын да тұқыртып алды. Көшелерде топ-топ мен жүнкетін иттер кейде нағыз түздің тағысындай көрінеді. Көздерінен ыза, азуларынан адамдарға деген ашудан қаруға болады. Жаман айтпай жақсы жоқ. Түптің түбінде бұндай бұралқы иттер ауызықталмаса, қоғамдағы қауіпті аурулардың өршуіне түрткі болары анық. Бұл бағытта қала басшысы аса жауапты істің тізгінін ұстаған тұлғаларға қатаң тапсырмалар берді. Бекзат Исхалиев, Жұлдыз Пірмағамбет, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.